Саламатсыздар ма, дәріс тыңдаушылар, құрметті студенттер, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы алгоритмдер теориясының негізгі ұғымдары деп аталады. Яғни бұл дәрістің мақсаты алгоритмнің ұғымын, қасиетін, түрлерімен танысамыз, қолданысымен танысамыз. Және дәрісте мына негізгі сұрақтарға тоқталып өтеміз. Ол алгоритм ұғымы, алгоритмнің қасиеттері, алгоритм деу, алгоритмді бейнелеу тәсілдері мен құрылымдық негіздері, Тьюринг және пост машинасы көмегімен алгоритм ұғымын анықтау және Марковтың нормалды алгоритмдеріне тоқталамыз. Электронды есептеуіш машиналар алуан түрлі есептерді шешуге арналған ақпаратты өңдеудің жоғарғы өнімді құралы. Алайда ем бар болғаны адам құрастырған жарлықтарды тез және дәл орындайтын автомат болып табылады. Алгоритм сөзі арифметикалық амалдарды орындау ережелерін баян қылған 9-шы ғасырдың ұлы математика Ал-Хорезми атының латынша аталуынан алгоритм келіп шыққан. Алгоритмдер математика және информатиканың шекарасындағы математикалық логикаға жанасатын алгоритмдер теориясы деп аталатын ғылыми пәннің жүйесі зерттеулерінің объектісі болып табылады. Жалпы мынадай жұмыс ерекшеліктері болады. Есепті шығару жолы алгоритм түрінде өрнектелуі қажет. Алгоритм бағдарламаға айналдырылуы тиіс. Бағдарлама машина жадына енгізіліп ретімен орындалуы керек. Алгоритмнің математикалық анықтамасы 20-шы ғасырдың 30-шы жылында 3 типтегі модельдер түрінде алды. Ол есептелетін рекурсивті функциялар деп қарастырылып, екінші шектелген немесе шектелген автоматтар теориясы және үшінші Марковтың нормалды алгоритмдері. Өздеріңіз білесіздер, біз математикада мектеп қабырғасында жүрген кезімізде сөз есеп берілетінді. Сол сөз есептің қойылымына сәйкес, біз оны өрнек арқылы өрнектеп, әдісті таңдай отырып шешетіміз. Ал программалауда сол алгоритмге сәйкес программасын жазып, оны машинаға енгізіп орындап, нәтижесін алып, нәтижеге талдау жасайтымыз. Алгоритмнің қасиеттеріне тоқталатын болсақ, оны бірнеше топтастыруға болады. Бірінші – дискреттілік, үздіктілік қасиеті деп аталады. Алгоритммен өрнектелген есептеу процесі жеке әрекеттерге жіктелген тізбек болуы тиіс. Осы пайда болатын мазмұндалу алгоритмдік үрдістің үзілісті құрылымын түзетін бір-бірінен ажыратылған нұсқаулар немесе оны командалар тізбегінен тұрады деп айтамыз. Екінші қасиеті айқындылық қасиеті. Алгоритмде көп мазмұнды командалар болмауы тиіс. Алгоритмнің атқарылуы көзінде алгоритмді құрастырушы қарастырмаған қандай да бір шешім қабылдау қажеттігі болмау керек, және мазмұны айқын түсінікті болу керек бізге. Үшінші, ортақтылық қасиеті. Алгоритм нақты бір есепті ғана шығаруға бола құрастырылмайды, ол берілген типтегі есепті толық шығаруға арналады. Төртінші қасиет – нәтижелігі. Алгоритмнің негіз қасиеттерінің бірі болып саналады. Бұл қасиеттің мәнісі алгоритмнің барлық командаларын дәл атқарғанда шектеулі қадамнан кейін процесс тоқталуы және есептің сұрағына қандай да бір нақты жауап алуымыз керек. Келесі түсініктілігі. Іс жүзінде алгоритм нақты атқарушыға арналып жазылады. Алгоритм жазу үшін атқарушының қандай нұсқауларды түсінетіндігін және орындай алатындығын білу керек. Яғни алгоритм жазылған кезде әр қадамы орындап отырған орындаушыға түсінікті болу керек. Алгоритмдеу және бейнелеу тәсілдеріне тоқталатын болсақ, есептеуіш машинаға арналған бағдарламаның алгоритмі болып табылады. Алгоритм бағдарламаға негізгі есепті шешуге қарағанда жалпы ұғым болғандықтан есептегіш машинаға арналған дегеніміз бағдарламалау тілінің ережелеріне сәйкес немесе сол есептеуіш машинаның нақты мүмкіндіктері мен ерекшеліктеріне ескеріп
жазылған алгоритм. Демек, есептегіш машинаны жәрдемімен есеп шығару процесінің мазмұны алгоритм деу деп аталады. Шешу алгоритмі айқын болған жағдайда бағдарламалау тілінде жазып шығаруға болады. Мұнарада өздеріңіз байқап отырсыздар, алгоритм жалпы бізге сол қай машинада орындайық деп жатырық, сол машинаға түсінікті орындалатындай қылып жазуымыз қажет. Егер де мысалы біз Python программалау тілінде программаны құрсақ, компьютерде сол Python программалау тілі қондырылуы керек, және есепті программаны орындауға жіберіп енгізгеннен кейін біз нақты бір жауабын алуымыз қажет. Алгоритмді формула түрінде бейнелеу. Математикалық формулалар мен оларды жазу ережелерінің жиынтығы ерекше алгоритмдік тіл болып табылады. Мысалы, бізге конустың толық бетінің ауданын табу формуласын алайық. Мұндағы R дегеніміз конус табанының радиусы, ал L ұзындығы π көбейтілген R квадрат плюс π көбейтілген R көбейтілген L. Ал енді осы есепті алгоритмді кесте түрінде бейнелеуге тоқталатын болсақ, кесте түрінде өрнектеу, есептеу алгоритмдерін құрастыру кезінде жиі қолданылады. Есептеудің аралық нәтижелерін кестеге түсіру, есептеу алгоритмінің қадамдарын орындау болып табылады. Мысалы, манағы есепті біз кестеге түсіретін болса, бұл жерде R мен L-дің әр түрлі мәндері үшін есептеудің барлық кезеңдері келтіріліп отыр. Алгоритмді кесте түрінде жазу, бір өрнектің мән әр түрлі бастапқы мәліметтер үшін есептеу кезінде бізге ол қолайлы болып табылады. Алгоритмді блок схема түрінде бейнелеу. Алгоритмнің әрбір әрекеті түрлі жазық геометриялық фигуралар түрінде бейнеленуге. Арасында байланыс сызықтар қолданылады, оны бағыттаушы немесе стрелкалар деп айтамыз. Алгоритмнің мұндай жазылуын біз блок схема деп айтаймыз. Ол мемлекеттік стандартқа сәйкес арнайы шартты белгілеулер қолданылады блок схемаға. Қазір соған жеке-жеке тоқталатын болсақ, мына фигура, эллипске ұқсас фигурамыз, ол алгоритмнің басы және аяқтауын білдіреді. Параллелограмм пішінді фигурасы мәліметтерді енгізу және нәтижені шығаруға қолданылады. Тік төртбұрыш математикалық өрнектерді есептеу немесе меншіктеу кезінде қолданылады. Ромбы белгісі мына жақта, егер шарт орындалса «я», шарт орындалмаса «жоқ» немесе «плюс», «минус» деп те белгілейміз. Шартты тексерудің нәтижесінде есептеу процесіне бағытталған команданың бірі ғана орындалады. Шартқа сонда біздің қолданатын фигурамыз ромб. Қайталану ұйымдастыру циклдың үрдісін көрсеткен кезде мына фигура қолданылады. Яғни тік екі жағынан үш бұрышпен бұрыштармен шектеледі. Қосалқы бағдарламаларға кіру және шығару қосалқы программа кейбір оқулықтарда ішкі программа, пат программа деп аталады. Оған мына тік төртбұрыш екі жағынан сызықпен ерекшеленген. Және блоктарды бір-біріне байланыстыратын бағыттаушы стрелкалар байланыстарды көрсетеді. Алгоритмді сөзбен баяндап жазу, алгоритм жазылуының кең тараған түрі. Сөзбен баяндап жазу, яғни табиғи тілде. Бұл алгоритм күнделікті пайдаланатын сөздер мен алгоритмдік символдарды қолданып, орындалу реттері көрсетіліп жазылған жеке-жеке нұсқаулар жиынтығынан тұрады. Мысалы, біз жазсақ, тік төртбұрыштың ауданын табу алгоритмін сөзбен жазатын болсақ, бізге не керек? Әуелі формуланы еске түсіруіміз керек, яғни тік төртбұрыштың ауданы оның биіктігі мен енінің көбейтіндісіне тең. Оны А және В деп белгілейтін болсақ, бірінші алгоритм А мен В-ны енгізу, екінші А-ға және В-ға мәндерін енгізу, немесе меншіктеу. Одан кейін келесі формуламыз S тең болады А көбейтілген В, сосын келесі команда шығару деп, ауданды шығару деп сөздік
сөзбен баяндап жазуға болады алгоритмді. Алгоритмді тілде бейнелеу. Алгоритмді жазу үшін қандай да болмасын бір тілді пайдалану қажет. Жалпы алғанда тіл белгілі бір ақпаратты өрнектеу жеткізу құралы. Бұл мағынада адамдар арасында қарым-қатынас тілі, ал математика тілі адамдар мен автоматтар арасында қатынас тілі, тілдер туралы айтуға болады. Алгоритмді тіл құрылымы нақтыланған және бірыңғай дәл жазылатын арнайы символдар мен ережелер жүйесінен тұрады. Алгоритмдік тіл бір қатар қатаң талаптарға сай болуы керек. Бірінші ол командаларды тұжырымдау кезінде атқарушыға белгілі операциялардың орындалуы ғана талап ету. Екінші командаларды тек қана белгілі бір ережеге сай қолдану. Үш ережеден тыс әрекеттерді пайдаланған жағдайда атқарушы алгоритмді түсінбейді, не оны атқарудан бас тартады. Енді келесі алгоритмдік тілдің алфавитмен пайда осы жазған кезде қолданылатын символдарға тоқталайық. Онда латын орыс алфавиттер мен араб цифрлары. Көбейту, бөлу, дәрежелеу, қосу, азайту, алу таңбалары, меншіктеу белгісі, үлкен кіші, үлкен немесе тең, кіші немесе тең, тең емес, қатынас таңбалары, нүкте. Сонымен қатар нүкте санның бөлшек бөлігін ажырату үшін де пайдаланылады. Алгоритмдік тілдің алфавитінде мағынасы мен қолдану тәсіліне алдын ала түсініктеме беріліп, қойылған қызметші сөздер деп алатын символдар да бар. Сіздер мектепте алгоритмдік тілде нақты есептің берілуіне сәйкес шешуін алгоритмдік тілде жаздыңдар. Мына алгоритмдік тілдің алфавитмен және осында қолданылатын символдармен танысыздар. Енді келесі қызметші сөздерге тоқталып өтейік. Ол бірінші алгоритмнің тақырыбы, яғни алгоритмнің тақырыбында алғы, алгоритм, аргумент, нәтиже деген сөздердің үш әрпінен тұратын мына қысқа қызметші сөздер қолданылады. Алгоритмнің басталуы мен соңына басы және соңы деген қызметші сөз қолданылады. Тармақталу командасында егер онда айтпесе бітті деген қызметші сөз. Таңдау командасында таңдау, жағдай, айтпесе бітті. Қайталану цикл командасы. Бұл жерде бірнеше бетіп бөлеміз. N рет циклы үшін N рет. Әзір циклы үшін циклдың басы деген қызметші сөз. Әзір циклдың соңы деген қолданылады. Ал үшін циклы үшін циклдың басы үшін дейін қадам міндетті түрде, ол біз айтамыз ғой. И бірден бастап онға дейін қадам беспен. Келесі циклдың соңы. Құрама шарттар. Онда және немесе емес. Жеті функция айнымалы. Мен ретінде беріледі. Сегіз өту N. Тоғыз егер P өту N. Шарт жақшаның ішінде көрсетіледі. Алгоритмдік тілде жазылған алгоритмнің атауы, яғни тақырыбы болуы керек. Алгоритмнің атауын бөліп көрсету үшін оның алдында ал қызметші сөзі жазылады. Мана алдыңғы тақырыпта мен алдыңғы слайдта айтып кеткен болатын. Тік төрт бұрыштың ауданын табу керек болса, алгоритмнің тақырыбы тік төрт бұрыштың ауданы деп қоюға болады. Алгоритмнің басталуы мен аяқталуын көрсету үшін оның командалары басы және соңғы қызметші сөздерінің арасында жазылады. Командалар біртіндеп жазылады және сол жазылу реті бойынша орындалады. Командалардың осы тізбегі серия деп аталады. Яғни басы менен соңы сөзінің ортасында белгілі бір нақты командалар жиыны орналасады. Бірінші, екінші, үшінші сол реттілікпен орындалады. Ал ол тізбекті біз серия деп атаймыз. Алгоритмдік тілде жазылған алгоритмнің жалпы түрі мынадай. Өздеріңіз көріп отырсыздар, мына қызметші сөздердің көмегімен жазылады. Және осы екі сөздің арасындағы командалар сериясы алгоритм денесі деп аталады. Яғни басы мен соңының арасындағы командалардың
Тізбегін біз алгоритмнің денесі деп атаймыз. Алгоритмдік тілде алгоритмді басқару құрылымдары деп аталатын негізгі 4 құрылым бар. Ол тізбектелу, тармақталу, таңдау және қайталану. Программалау негіздері пәнінде және мектеп қабырғасынан информатика пәнінде бізге таныс. Алгоритм осы құрылымдарды пайдалана құрылады және сипаттауда орындаушыға шамаларға қатысты әрекеттерді орындау және осы әрекет нәтижесі ретінде жаңа шаманы құру ұйғарылады. Алгоритм тілінде шамаларға қатысты әрекеттерді белгілеу үшін қос нүкте тең болады, оны біз меншіктеу дейміз, меншіктеу белгісі қолданылады. Келесі сұрағымыз Тьюринг және пост машинасы көмегімен алгоритм ұғымын анықтау. Өздеріңіз білесіздер, Тьюринг және пост машинасы ол цифрлы қиялыдағы автоматтар. Алдыңғы дәрісте және практикалық сабақта, әсіресе біз Тьюринг машинасына нақты тоқталған болатынбыз, бұл машиналар толығымен детерминделген универсалды орындаушылар болып табылады. Олардың көмегімен алғашқы деректер енгізілгеннен кейін нәтижені оқуға болады. Тьюринг және пост машиналарында орындалатын есептеулерге шектеулер бар ма деген сұраққа пост былай деп жауап береді. Яғни ғалым пост, егер кез келген бойынша нәтижеге әкелетін жалпы әдіс болса ғана программа құруға берілген есептердің шешімі болады деп айтады. Келесі Марковтың нормалды алгоритмдері. Сонымен қатар алгоритм ұғымын формалдау үшін орыс математика Марков ассоциативтік есептеулерді қолдануды ұсынады. Мұнда алгоритм ауыстырымдар жүйесі түрінде беріледі. Олар қандай символдарды ауыстыру керек екендігін, бұл ауыстырулар қандай ретпен жүретіндігін көрсетеді. Мұндай тәсілді Марков 50-ші жылдары ұсынды. Сондықтан да нормалды алгоритм, немесе Марков өзі алгоритм деп атаған ұғымын енгізді. Төменгі жағында міне мысалда тұр келтірулі. Дәрістің негізінде бекіту сұрақтары беріліп отыр. Осы бекіту сұрақтарына жауап бересіздер және осы аптадағы сөз тапсырмаларын орындайсыздар. Дәрісіміз осымен аяқталды. Назарларыңызға, тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыз.